Сәлем, достар, қал жағдайларыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен Students Book-тың 17-18 беттерін талқылайтын боламыз. Видео көріп бастамас бұрын, каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліп кетіңіздер. Және сондай-ақ менің екінші каналыма да қолдау білдіріп, подписация етіп қойсаңыздар, қуанышты болушы едім. Каналдың сілтемесін осы видеоның астындағы описанияда қалдырып кетемін. Ал олай болса бастайық. Exercise 1. Look at the pictures. Who was an Italian painter, Egyptian queen, Mongolian emperor, Scottish warrior, Kazakh hero, Polish scientist, British nurse and American president? Енді суреттерге, мына астында берілген суреттерге қараймыз. Және мына нелер кім? Қайсы? Кім екен? Сәйкестендіруіміз керек. Яғни, Italian painter, итальяндық суретші. Бізде бұл суреттер бойынша жүрек. Леонардо да Винчи бізде Italian painter, Мари Кюри бізде Polish scientist, яғни польшалық ғалым. Үш Клеопатра бізде Egyptian queen, египеттық королева, патшайым. Төрт бізде British nurse, британдық медбике. Бес бізде Шыңғыс хан, бұл Mongolian emperor, монгол әміршісі, қолбасшысы, әміршісі. Алты Бауыржан Момышұлы, бұл Kazakh hero, қазақтың батыры, яғни герои. Жеті Abraham Lincoln, бұл American president, американдық президент. Және сегізіншісі бізде бұл Scottish warrior, шотландиялық солдат, яғни әскер. Ал олай болса жалғастырақ. Екінші жаттығу, ask and answer. Сұрақ қойып, жауап береміз. Мысалы, мені, when was Leonardo da Vinci born? In 1452. When did he die? In 1519. Деп, солай жасап шығымыз керек. Енді тура солай жалғастырып кете береміз. When, мысалы, when was Marie Curie born? In 1867, when did she die? In 1934. When was Cleopatra born? Деген сияқты осылай барлығын сұрап шоу қажет. Келесі беттің тапсырмасына көшеміз. Бірінші жатту, what do you know about Pocahontas? Why do people call her a child of peace? Listen and read to find out, дейді. Pocahontas туралы не білесіздер, және оны тыныштықтың сондай несі, баласы, яғни сондай бір фраза деп не үшін атайды, соны тыңдап және оқып түсіндіреміз. Pocahontas is called a child of peace because she wants peace between her people and English colonies. Pocahontas бізде жаңағы атты алды, өйткені ол өзінің адамдары, яғни индейстармен ағылшын колонистарының арасында тыныштық сондай болған қалайды, екеуінің арасында соғыс болмасын, дейді. Екінші жатты, read the text for questions 1 to 4. Choose the correct answer A, B or C. Мәтінді оқып, қайтадан мына нелерге тестте дұрыс жауапты таңдаймыз. Біріншісі, Pocahontas came from, Pocahontas қандай отбасынан шыққан? Rich family, by отбас, important family, small family. Яғни important family, маңызды, өйткені оның әкесі жаңа өздері тұратын жердегі жаңа басқаратын кісі болған. Pocahontas wanted to. Pocahontas нені қалайтын еді? Ол unite the American Indians and the English. Ол Америкадағы индейстермен ағылшындарды басын қосып, сондай тыныштық бір келісімге келгенін қалайтын еді. She managed to, оның қолынан келді, дейді. Save an Englishman's life. Ағылшындықтың өмірін құтқарып қалуға оның қолынан келді сол. Төрт, Pocahontas had a, Pocahontas-та, Pocahontas-тың өмірі қысқа болды. Келеш үшінші ту, choose the correct word, check in your dictionary, find abstract nouns, compound nouns and noun phrases in the text, дейді. Дұрыс жауапты дөңгелетіп қоямыз, және сөздердің жаңағы словардан қарап тексереміз. Бір, бізде chief болады, екі peace, үш arrested, төрт colonies, және бес manners болады екен.
Келесі төртінші тол. User names below to give a summary of the text to your partner. На астында берілген аттарды қолданып, мәтінді қысқаша етіп, өзіңнің жұбыңа айтып бер дейді. Яғни осылай айтып берсеңіздер болады. Келесі, think дейді. What makes Pocahontas a person to remember? Why should people remember her? In 3 minutes, write a few sentences on the topic. Read them to the class дейді. Pocahontas есте сақтап қалатындай ететін не дейді, иә? Яғни қандай қасиеті? Why should people remember her? Адамдар неліктен оны есінде сақтау керек? Және 3 минутта бірнеше сөйлем жазамыз осы тақырып бойынша, және оны сыныпқа оқып береді екенбіз. Осындай етіп сөйлемдер жазсаңыздар болады. Pocahontas is a person to remember because she wanted peace for people around her. She was young but very wise деген сияқты жазсақ болады. Осымен бүгінгі екі беттің тапсырмалары аяқталды. Пайдалы болса лайк пен комментарийді ұмытпаймыз достар. Каналға міндетті түрде қолдау білдіріп қойыңыздар. Келесі жолы кездескенше, goodbye.